Бельгия астанасында бейбіт түрде басталған жалпы халықтық ереуіл тәртіпсіздікке ұласты. Ереуілшілер полиция қызметкерлеріне жарылғыш заттар лақтырып, көшеде көліктердің терезелерін сындырды. Тәртіп сақшылары оларға қарсы үлкен қысыммен жіберілетін су мен көз жасаурататын газ қолданды. Қақтығыстың салдарынан 12 адам ауруханаға жеткізіліп, 4 полиция қызметкері жарақат алды. Қоғамдық тәртіпті бұзып, мемлекеттің мүлкін қиратқан 28 адам ұсталып, оларға қатысты әкімшілік және қылмыстық іс қозғалды. Үкіметтің қатаң үнемдеу шараларына қарсы ұйымдастырылған наразылық акциясына 100 мыңнан астам адам қатысты.